Оқушылардың жаппай астан улануына себеп болғандар жазасыз қалмайды. Білім министрі Ғани Бейсенбаев оқиғаға қатысты тексеріс толық аяқталған соң кінәлілерге шара қолданылатынын айтты. 6 қыркүйек күні мектеп асханасынан тамақтанған 462 бала аудандық қалалық ауруханаларға өздерін әлсіз сезініп, бас айналу, құсу сияқты шағыммен түскен еді. 92 бала жұқпалы ауруларды емдейтін ауруханаға жатқызылып, қалған балаларға амбулаторлық көмек көрсетілген. 4 күннің ішінде 42 оқушының беті бері қарап үйлеріне жіберілген, ал қалған 50 бала дәрігерлердің қатаң бақылауында. Ақ халаттылардың айтуынша, жансақтау бөлімінде жатқан 2 балада әлденіп палатаға ауыстырылған. Бұл жерде денсаулығында кінәраты бар балалар улануды ауыр өткізеді. Мысалы, онсызда қаназдығы бар, бүйрек ауыратын оқушылар бар. Солар токсинді көтер алмауы мүмкін, яғни ағзасы өте жай күреседі. Сондықтан ертең эпидемиологтар бізге сальмонез инфекциясы сияқты инфекциясын анықтаса, біз оларды келешекте есепке аламыз. Олар үнемі бақылауда болады. Қазір ауруханада ем алып жатқан 50 баланың екеуі Кәмшат Нұрғожаеваның қыздары. Әуелі кіші қызының қызуы көтеріліп, іші өтіп, құсуы тоқтамаған соң жедел жәрдемді күтпей ауруханаға өздері келген. Ертесіне үлкен қызы да осында түскен. Балалар үшін жұмысқа да шықпай үйде отырған ана мұндай жауапсыздыққа ашулы. Аталған жайтқа мектеп әкімшілігі кінәлі екенін айтады. Директордың өзінің де сол жерде болу керек, несі қатысы. Адамдарын тапсырып қою керек сол жерде. Столовой не әкеліп, қай жерден алып атыпты, сараптамалар болу керек қой, сол заттардың мысалға да, не заттар әкеліп атыпты, ол басқа жерден арзан зат әкеліп атыр ма, жаңағы сұрау өтіп кеткен затты әкеліп беріп атыр ма, бала деген бергенде ішіп жеп отыра береді ғой. Сонда да айтып отырыпты міне қыздарымды, дәмі ұнаған жоқ дейді, бірақ енді көпшілік жеп атқансын жеген котлет болғасын, енді может әуесек көрген шығарды, балдар жеп атыр ғой деп жеген шығар. Мен енді оны несіне қылғымадым, дәмі ұнаған жоқ дейді. Ата-аналар сол күні балалардың картоп езбесі мен котлет жегенін айтады. Тіпті жемістен қайнатқан шырынның да дәмі күдікті болған. Айналғанда балалардың өміріне қауіп төне жаздаған соң білім министрі де қарап қалмады. Осы балалардың астан улануына себеп болған барлық кінәлілер толық анықталып, өз жазаларын алады. Бұл жағдайды жіті назарға аламыз. Ал астан алынған сынама нәтижесін 10 қыркүйек күні журналистерге айтамыз деп уәде берген санитарлық эпидемиологиялық басқарма мамандарынан әлі жауап жоқ. Тіпті телефон қоңырауына да жауап бермеді.